Достар, мен бүгін кар паркингтен тағы да видео түсіретін боламын. Ендеше кеттік. Машиналардың скорысын тексеріп көрсететін боламын. Жаңадан шыққан көліктердің тюнингпен. Мен қазір Мерседес акуланың скорысын тексеретін боламын. Қазір көреміз енді скорыс қаншаға дейін апарады екенін. Соны көруге сендерге алдыңдар. Нет, сол акула ұнайды маған. Геликті айдағам жаңа. 2022 63-ті. Мына осы қып-қызыл айдаймыз. Мына тік жолға түсеміз. Қазір достар скорысын. Бұл тюнинговный, өзім жасадым тюнингін. Достар, тюнинг жасап, скоростарын тексеріп көріңіздер. Қазір 5 тюнинг болуы мүмкін. Тюнинг жасадым. Білмей тұрмын, 5 тюнинг қой деймін. Блин, сол. Қазір көрейік, қаяқтан қаяққа дейін тік жол кетеді. Ана жаққа дейін басып көрейік, содан соң ана жаққа дейін басамыз. Тоқтаңдар, достар, мынаны қосайық. 180, 200. Да ну, достар, ракета. Ракета, ну. Достар, сіздер қай машинаға жақсыздар? BMW или Марс? BMW болса, коммент жазыңдар. Мерседес болса, лайк басыңдар. Және де тіркеліп кетіңдерші, өтініш, достар. Сендер үшін тырысып видео жасаймын, сіздер лайк басып тіркеліп кетіңіздер, болды. Сіздерге видео ұнаса болды маған. Ал кеттік. 150, да ну, ракета. 150 уже, 360. 371, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Достар, достар, болды, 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 болды. Авария. Тун, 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 тун. 370-ке апарады екен. Ал енді тюнингтен көретін боламыз. Тюнинг. Мына 400 мың теңгелік моторды салып жібереміз. Мынаны бүйтіп жібереміз, мынаны бүйтіп жібереміз, мынаны бүйтіп салып жібереміз, енді мынаны турбоны салып жібереміз, бәрін саламыз, короче. Вот акула. Вот настоящий акула осындай болу керек. Маған, мысалы, Мерс ұнайды. Сендерге BMW ұнаса, тіркеліп, тіркелін деппін ғой, коммент жазыңдар. А маған Мерс ұнайды, лайк басыңдар. Мерс ұнайтын болса. Тюнинг. Жырт оналар не? Салам алейкум болып отыр ғой. Абу. Арзаныршы. Түрін қарсаңдаршы, айбай. 350, 360, 370, 380, 390, 400, достар. Тюнингпен 400. Да, ну, 400. Мына қараңдар, достар, спидометрге қарап отырыңдар. 400. 420 почти. 420 мен кеттік. Айбы, жаман болды. Жаман соғысты. Абайнан. Ой, блин, достар. Соғысып қалып. Ничего дым болмады. Давай. Тоқтаңдар, достар. Тюнингпен бұл спидометрге тақап қойып, тақап қояйық. Бүйтіп тақап. Слишком тақап тастайық та камераны. 100, 120, 150, 160, 170, 180, 90, 200. Айбы, 250 уже. 300 уже. Мә, ракета ғой, ракета. Мына үшін қалай лайк баспайсың? Смело кетіп бара жатыр ғой, қарасаңдаршы. Жыртып бара жатыр ғой, жыртып. 400. Айбы, достар, ракета мынау. Лайк баспасаңдар, білмеймін енді. Ракета ғой мынау. Айбай, тайып кетті, тайып, тайып, тайып. Короче, 400-ге апарады екен, 500-ге апаруы мүмкін, просто тайып кетіп жатыр, достар. Енді достар, сіздер ай ди-леріңізді жазып кетіңіздер. Взлом ойнайтын болсаңыздар, мен взлом. Айбы, қандай акула, айбы, түрін қарасаңызшы. Достар, мен қазір жигамды көрсетемін сендерге. Жига, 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 жига. Бесінші, төртінші. Жига, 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 алға. Мен супермен жига ғой до того. Біз сендерге қазір Мерседес Е алпыс үш, Е алпыс үш ешкіні көрсетемін. Ол үшін лайк баспасаңдар білмеймін енді. Ол топовый машина, топовый, просто топовый. Міне, қараңдар. Айбой, түрін қарасаңдаршы. Бұл жестко, ә? Достар, осы үшін лайк басып кетіңдерші. Мә, баспасаңдар білмеймін енді ше. Мына Мерс үшін қалай баспайсың? Түрін қарасаңдаршы, түрін, түрін. Айбы, достар. Короче, давайте осымен видео бітті. Короче, достар, видео бітті, короче. Май осень, голоса забывай, май, май. Достар, короче, қуатыр.